Қызылобаның сыры осында Таумен облыстық тарихи өлкетану музейінде көрме қанат жайды. Келушілердің назарына Алтын Орда кезеңіне жататын біреге археологиялық жәдігерлер ұсынылып отыр. Халықаралық музей күніне орай ұйымдастырылған іс-шара бір ай бойы жалғаспақ. Үш жыл бұрын Аққайындар өлкесінде ауқымды археологиялық жұмыстар бастау алған болатын. Нақтырақ айтатын болсақ, Уәлиханов ауданына қарасты Береке ауылының маңынан орта ғасырға жататын қызылоба қорымы табылып, археолог мамандар 700 шаршы метрді құрайтын мазардың бетін ашты. Нәтижесінде өткеннен сыр шертетін түрлі жәдігерлер табылды. Тіпті 4 адамның сүйегі де анықталды. Археологиялық жұмыстарға Павлодар педагогикалық университетінің Марғұлан центр археологиялық экспедициясы және жергілікті жоғары оқу орнының ғалымдары мен студенттері. Если говорить о Кызылобе, Кызылоба қорымындағы жұмыстар жалғасын табады. Маусым айының екінші жартысында тарихи орынға аттанамыз. Қазба жұмыстарынан бөлек, онда археологиялық туризмді дамытуды жоспарлап отырмыз. Яғни, алдағы уақытта кез келген адам сол жерге барып, археологтармен бірге еңбектеніп, тарихпен жақынырақ таныса алады. Сондай-ақ, Кызылоба қорымына жазда ғана емес, жылдың кез келген уақытында баруға болатындай мүмкіндік жасамақпыз. Кызылоба мазарынан археологиялық қазба жұмыстары кезінде табылған материал тарихи мәдени мұраны қорғау және пайдалану орталығы үстіміздегі жылдың сәуір айында жергілікті тарихи өлкетану музейіне табыс еткен. Барлығы 300-ге жуық жәдігер екен. Халықаралық музей күніне орай олардың бір бөлігі көрмеге қойылды. Бүгін қазба жұмыстары барысында түсірілген фотосуреттер мен видеоматериалдар да көрермен назарына ұсынылды. Бұл көрмеден мысалы үшін айтып өтетін болсақ, 4 бірдей монета бар мысалы, сол археологиялық зерттеу барысында табылған құнды монеталар бар. Осы монеталардан біз нені байқаймыз? Арабша жазуды байқауға болады. Сонымен қатар, бұл монеталардың 1337 жылы, яғни құйылғандығы дәлелденіп отыр. Яғни, нақты сол Алтын Орда кезеңімен тұспа-тұс келіп отыр. Сонымен қатар, алтын сырға бар. Ол алтын сырға сонымен қатар шыны маржандармен әсемделген. Одан әрі кірпіштердің өзі мысалы алып қарасаңыздар, күйдірілген қызыл кірпіш. Бұл сол кездегі сапаны көрсетеді. Көрмеде Алтын Орда кезеңінде қыштан жасалған түрлі бұйымдар мен ыдыс-аяқтарды да қызықтауға болады. Қызылобаның сыры атты көрме бір айға жалғасады. Дана Сәлімқызы, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.